Bismillahirrahmanirrahim. Мындай көрүнүс болду. Жердин койнауынан жылан секилди ирелең деген суюктук жылга менен агып бара жатыр экен. Кээбир жери агараңдап жазылган сөздөр экен жанагы суюктуктун ичинде. Сосын алдыңгы жакта тастын арасында сүзгү сыяктуу тур экен. Жанагы сөздөр, акпараттар сол жерге кээбири аркылып калып жана таска жабысып калама, а калгандары ар карай агып кетип бара жатыр экен. Сосын экинчи көрүнүштө бир бийик тау секилди кашалган кара тастарды көрсөттү, төрт бурчту. Биринчи экен, солордун арасынан бийиктен саркырама суу агып жатыр экен. Сол суудун арт жагынан кысык курастырылган жана титан, күмүс секилди металлдардан жасалган узун-узун темирлерден курастырылган ушак биринен соң бири экеу ушуп өттү. Ол да жана антенна секилди акпарат жыйнай ма, алде акпарат тарата ма? Сондай экен, жана халык жанагы тастардын арасынан чыгып халык туратын жерге, калаларга ушуп барат экен жанагы эки ушак сыяктуу курулгулар. Сондай акпараттар, көрүнүштөр болду. Kur'an'da kolay tanı söz ve söz düşünüyoruz da kalp onun oyşıldık filosofiyasına mən vermeyimiz. Onda nedir? Buna Karabasan bugün bağırt nersel tau turalı koyu aydılat da bağırt nersel sol tauğa tartılat. Yani örstlerimiz, bizim sözlerimiz tauğa tartılat. Tau degen o, taudan sonra o jer kaynılat, kum kaynılat atırat da. Sonda buna ottun özü, оттың өзі сол мысалы малға айналады, малдық қуат сондаймен келетті, адам сөйтеді, ол айналып сөйтіп келетті, жаңағыдай міне жылан деген өзі ақпарат сондай жәндіктер, жердің негізін жәндіктерге арнап жараттым деген өзінен жәндіктерге айналады. Бұрында ана қос мекенінде оқытты ғой, мына судан барып қос мекенділер барады, мына ауада да жүреді деген, сосын барып мына құрғылыққа шығады, сөйтіп барып дамиды деді ғой, ал енді мына ақыреттің заңы кейін қарай дамиды. Сөйтіп бәрі суға айналады, суға жазылады дейді. Барлығы неге? Су арқылы бар, сосын бар. Сонан мына буға айналады, будан бар, сосын бірақ мына сол ана ақыреттік деген кеңістікке өтеміз. Осының бәрі тұрған енді ол Құранда болсын бар философиясына таудан түйе шықты дейді да. Сен қалқаш, өзің ойлап қойшы, түйе деген қалай таудан шықты? Еттен, сүйектен дегенде. Осының өзін сендер ана тозақ дегеннің өзі үш бунақты түйелерге қарамайсыңдар ма дегенде. Жер түйе деген. Сендер дейді. Түйе иненің көзінен өткенше дейді, сен олар ұжмаққа көтере алмайды дейді. Тұр ғой мінекей, барлық философия жаратылыстың. Яғни түйе иненің көзінен өту үшін тамшы айналу керек та, сұйыққа айналу керек. Түйе сұйыққа айналу керек. Ол баста түйе не болды? Тау болды. Таудың ар жағы сол енді жермен бәрі байланысты. Тау қаяқтан болады? Тау оттан пайда болады. Сонда құсайтын жасанды менен Алла тағала жасанды менен сендер керекті осындай ана жаңбыр жауған жерден көбік шығады деген, сосын металды балқытқан кезде сонда көбік шығады деген осының өзінде тұр да. Біз оған әлі келген жоқпыз. Бұл қазақтың ұғымында ғана оған түсіндіріледі, ал оны басқа тілдерге аударған кезде басқаша түсіндіріліп кетеді да. Міне қазір қазақта жасырылып қалған осы біздің мына ұғымымыз өте кең. Сондықтан біз қазақ тілін қалай да терең сол бұрынғы сөздерді тірілтуіміз керек. Сонда осылардың бәрі анау ғылымға айнала бастайды. Міне ғылым деген сол кітаптың. Ал Ханифа, кеңістіктегі таудан қуат алып тұрдым. Сосын мына тауға жалғану ойдың ұшқырлығына жәрдем береткен, таза ой береткен адамға. Иә, дұрыс. Сосын Аманбай ағаны көрдім, қолында аппақ орамал бар, сол кітап бар, келе жатыр екен. Кеңістіктегі аппақ алақан қол, осылай қол келді, ол былай ашылып былай ашылып ол аппақ нұр шашқан тазарған алақан екен. Соның ішінен көптеген кішкентай баланың, нәресте баланың қолдары көрінді. Сонда ана адамның қолы тазарған алақаннан балаға, дүние келетін балаға қуат беріліп еселеніп жақсы болады екен. Сондай бір қарап отырсаң, қазақта осының дәстүрінде тұр да, ана баланың тегін тазарту үшін маған сол көрсетті оқын не қылып жатыр да,
Ол мына әр нәрсені жұп парымен жаратып деген ғой. Жұп парымен бара. Әйел мен еркек жұп. Енді пар деген мұз жинағына сатана деп бір не алады да, соны жеңіші мына мысалы үш әйел тазартушы болады деген де. Бұрын қазақта төртінші не топ болмаған, қанның төрт, ұшақ топ болған. Үш әйел тазартушы болады да, бір еркекке сонда үшеуі солана нәсіл тазартуға қызмет қылады екен. Sonda yine sonra koldan çıkart da üç ayıldın kolun koskan gezi altı oğlu. Anladın mı? Kosların ben kol mümin baylanıştı. Mağın sonu kursiyeti vardır, yesebim. Ben her kere bunu yani son tarkatım görüp. Sonda buna üç ayıldın birliği. Bizim kaç yerde de olsun dağında üç ayıldın birliğin siz şimet ne olmayı. Ana jekiz jekiz jür keremet bulan dediğin olmayı. Mene, bak kufya sondadır. Sonda ayıldır birbirinin ramandamas mümkünün artık çıkar degen de. Енді төртінші топ бана қарсылық пайда болғаннан кейін төртіншісі енді Құранда тұрған төрт әйел алыңдар, сендер бірақ тең ұстай алмайсыңдар деген. Әйелдер ешқашан да бір тең болмайды, онда өзгешелік болады деген ғой. Оның артында бар. Ал кеңістікте мынадай нұр шашып тұрған бір теңбер болды. Сол аспанда топ сияқты домаланып бара жатыр, осындай жалғасқан нұрда бірге домаланып келе жатыр. Сындай көрс болды. Таңғы зікір. Ордаға Әл-Фараби ата келді, аса таяғымен орданы аластады, қаралық сынып түсірді. Бала күнімнен ғылым, білімге әуес болдым. Бір оқығаным, бір көргенім есімде қалып қоятын. Жадымда өшпестей болып сақталып қалатын. Қай жерде ілім, білім бар болса, жалықпай барып алып қайтатынмын. Медицина мен музыка, математика мен астрология, логика мен философия маған етен жақын болды. Ғылымның қай саласы да маған өзінің есігін ашып қойды. Мен сусыным қанбай сімре бердім, сімре бердім. Біз сияқты адамдар қоғамнан ұдайы қуғын сүргін көреді. Өмірі қорлықпен өтеді. Қазақ халқының өрісі кең, маңдай жарқырап тұр. Мына көріп жатқан қиыншылық уақытша. Жастар оянуда, бойында бір өзгеріс бар. Бұл да Алладан келген жаңару. Қазақ елінде бір жаңғыру деген сөз пайда болғалы қашан, бірақ Иблис оны басқа жаққа бұрып әкетті. Енді оның күші әлсіреді. Жаңғыру жаңа құдайлық сипатпен жанданады деп кетті Әл-Фараби ата. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгінгі көрген бірінші көріністе кемпір қоса қысау ақ нұр болды. Мына шеттен мына шетке дейін сол қалай айтсам қақпа ма есік пе сондай. Соның үш хан ата келді. Есім хан, Қасым хан, Тәуке хан. Келді ол кісілер, келіп шығып кетті. Келіп ол қайтадан кеткен сондай көрінісі. Сондай неде кемпір қосақ болды, бірақ кемпір қоса өте. Сол кемпір қосақтың бойыменен қыран құсы ұшып көк қарай көтерілді. Сонда көрініс. Содан кейін айды көрсетті. Айдың сыртында да шембер бар екен, ақ шембер, нұр. Сол жаңағы шембер түсі ауысады, қараға ауысады екен. Мынандай егер жаңағы айға бір андай қауіпті, қатерлі бір не келсе, басқа материктен неден. Сол кезде жаңағы ақ шембер қара болады, аналар ығыстырып итеріп жүреді екен. Жолатпайды, айға жақындатпайды екен. Сонда көрініс көрсетті. Содан кейін тағы бір ғаламшар көрсетті. Ол үстінен қарағанда шембер былай аузы бар сияқты, ішінде нұр, жаңағы нұр. Ал былай жанынан қарағанда қалта сияқтыны. Жаңағы не бірақ келген нәрсені ұстады да жаңағы қайтадан тазартып шығарады. Сондай неде қасына келген бір бөлшек бөлшек нелер жұтып жібереді да ішінен қайтадан шығарады. Бірақ шыққан кезде таза болып шығады. Сонда көріністе. Содан кейін Франция мен Англия елін көрсетіп жатыр. Ол елдерде жылқы ауруы пайда болып жатыр. Жылқыларда буыннан жаңағы сол буын не болды деген сұраққа тамақтарын көрсетіп жатыр, беретін ұнтақтары. Сол ұнтақтар мынау бір дегеніне әсері бермейді екен. Сол мынау өте жылдар өте соның әсерін беріп жатыр. Сонымен содан кейін Англия елін көрсетіп жатыр. Англия елінде мынау солтүстік жағалау жағында
жана бир кара нелерге сууда кара не келди? Мунай сыякты не кара. Келди жанага жээктеги балыктар оларды өзү сол ана дельфин нелерди устайт экен го үйрөт. Сол балыктардын баары кашып кетип атыр. Жана аны энди карап турсаңыз адам түсө сууга соруп алат адамды. Жана кара жылан сыякты орайды экен да сууга тартып алат. Сууда суудун ичиндеги жандыкты ора-ора сыртка чыгарат экен, солай өлтүрөт жанагы. Анау энди мына сырттагы адам кеңистиктеги ал ава жетпей түнчө өлөт. Судагы адамга ава жетсе алар өлөт да. Сондай нени көрсөтүп атыр сонда жанагы. Содан кийинки Италия элинде жанагы кар жооп калың кар. Сонун аяз жанагы сондай бейнет көрүп атыр калктар. Сондай көрүнүштү. Kılımga jalgan uğan nesu. Zikir degenin özü kadı osu kılım. Sen kılımga jalgan uğatkanında aşık dəlil berip tır da kitap berip atır. Bu ne? Kitap degen, kitap bergen degen Kur'an'da sol kılımga jalgan da. Ol kılımga jalgan uğan, ol alım bolu mağda mümkün. Ol bırak, ona adam bu bölüm süret, çaratısmen, ona bir tutasıqta bu. Bütün adam bol bölüm süralar. Sol yendi onun bir kufiyası ta da 40 bin ona zikirde özbe kavar alı, tıraktı. Ana мүнөздү өзү сактоо керек. Элден соң мен кәнгө мен бир ораз ұстағандай, мына сондай не отна сол деген не тауға жалғану, яғни Муса пайғамбардың 40 күн тауда кітап алғаны, Қиса пайғамбардың 40 күн жатып тауда осындай ораз ұстағаны, осы біз ен соң қайталанып, бұны енді біз орда арқылы қайналды. Ол бір. Сосын жаңа мына айды алтта қара сүйіп тұр да, ол ана басқа планетадан келетін айдың сыртынан қара қоршау болады деген. Осы Құранда осы шешілмеген аят мына отырған соның құпиясы. Онда айтады, Алла дейді, сендерге мына Адам ата мен Хаваның жеген ғана қарғалған ағашты дейді. Қарғалған, яғни қарғыс. Қарғыс ағашты дейді. Сол қарғыстан мәңгілік өмір пайда болады. Қарғыстан пайда болады. Күнәден жаратылу деген сөз қарғыс қой күнә деген. Сол қарғалған ағашты сендерге сынақ қылды, онымен Алла баураған дейді да. Осыны ешкім дей алмайды, сонымен қазақ тілінде тұр да. Яғни Алланың мына жын қуаты деген ол ажал. Нұхын жын қуаты негізі әзір, ол әзірейіл жын қуаты деген. Оны алады да анауда жын мынау дейді. Ол ажал. Сондықтан ана біздің өзіміздің өрісіміздің мына сыртында Алла тағала сол ажалмен неғып тұрады. Ажалға ештеңе жақындамайды. Баурап қояды да, сендер баураған деген. Ажалмен бауырламыз. Сол ажалды, біз сол ажалды жеңу үшін жаратылғанымыз да. Біз ақ өліммен өліміз керек. Сондықтан соның ішінде біз өзіміздің ішкі арсауытымыздың сыртында сол ажал бауырлап тұрады. Сонда ол арсауытқа алғандыққа енді оған ешқандай уақыт өтпейді, оған енді яғни ажалмен бауырлап тұрғанға ешқандай уақыт өтпейді, бәле де жоламайды. Бірақ ол біз ішкі дүниеміз не болу керек. Ішкі дүниеміз қара болмау керек. Ақа ішкі дүниеміз қара болса, анау ажал қара қуат біздің ішімізге өтіп кетеді. Сондықтан осының бәрінде де тұрған нәрсе бар. Жаңағы ақтың екі түрі бар. Бір ақ барлық нәрсені тартып өзіне қабылдайды. Екінші ақ бар, ол ештемені жолатпайды деген сол Құранда тұрған Алла қарғалған қолменен сендерді баураған ағашпен, ағаш қуатпен. Соны сынақ қылды деген. Сынақ қылды, сонан сынақ пайда болды дейді. Біздің ұғымымыз сонан қазір ананда жын, мынанда жын деп кеткеніміздің бәрінде де бір мән бар мынаның бәрін. От пен суды ажырата алмай, иман мен сенімді, жан мен рухты ажырата алмай, мұның бәрін алып қойғанда негізі сонда тұрмын. Қарада тұр, қараны меңгеру. Бисмиллахиррахманиррахим. 2021 жылғы қазанның 4-ші жұлдызы, ақшам зікірінен хабар, Қарағанды облысы жұмыскер ауылынан. Ал Нәсіпкүл, айта беріңіз. Сәлем өтсіздер. Бүгін мен ақшам намазында біздің ер солдат бабамыз әскерімен Абылай хан атаның басына бара жатқанын көрдім. Келіп
Sonda kelgende batış jaktan da batır geldi. Batırlar askerimen şıgıstan geldi. Batır askerlerimen oltistikten geldi. Batırlar kadimge kiyinip alğan. Bırak şapraşta atanı gördüm. Almat'tan ar qaray tağın üstünde tür eken jan jana kolda kamşı gana. Şapraşta da askeri kiyimemiz. Kadimge şapan, börkü var. Tağın üstünde karap tür eken. Sonsun görsetti. Осы көрген. Осы деген Алматының Ақбура атан ордасы, қаралық өте басым. Содан кейін шырақ жанғанда, жағады ғой шырақтары. Бір жан бір сөндіреді деген сонсын көрсетті. Және де ер адамдар бар екен, әйел адамдар бар екен, бірақ қаралықтар басым. Қамшы ұстайтын адамдар жоқ қой деп сонсын көрсетті. Қамшы ұстаған адамдар көрсетпей тұр. Соған қарағанда қаралықтар басым бақтыр. Қамшы ұстайтын адам керек екен онда. Сонысын түсіндім. Жақсы рахмет. Бисмилляхи рахмани рахим. Бүгінгі таңымызда мынандай көрініс болды. Үлкен кең күмістен жасалған сарайда жүр екен. Дәліз сияқты жүр екен. Бірнеше есіктер бар екен. Сол сарайдың іші, жаңғы, бәрі бұйымдарда күмістен жасалған екен. Содан дәлізбен жүріп отырған кезде жаңағы сарайдың жалғасы ретінде жер асты жол екен, тоннель секілді. Сол жаңағы жер асты тоннель Қазығұрттауындағы Байберен қыршықтен ана мен атаның тасына ұқсайды екен. Содан ең сол жер асты жол бітетін жерді көрсетті. Қазіргі замандағы бір биіктеу жерде орналасқан кесене ме әлде бір ғимарат па ақшыл сары кірпіштен жасалған екен. Бір қарағанда жаңағы ғимараттың немесе кесененің орналасқан жері Тараз қаласындағы Тектұрмас атаның кесенесі орналасқан жер сияқты екен, биікте орналасқан. Және жаңағы жер асты жолы өте бір шеберлікпен жасалыпты. Өте әдемі екен, жаңағы құралдармен әдемі қашалып жасалғандай екен. Өте түзу жасалған, қатты кең емес. Бірақ жаңағы екі тастың арасынан өткен кезде өте тар ғой, оны сәл кеңірек екен, бірақ өте тіп түзу екен. Әр жағы қос қараңғы ұзақ жол екен, түсінген оның ішін анықтап көрсеткен жоқ, бірақ аяқталатын жері жаңағы кесене сияқты жерге тіреледі екен. Әлде ол бұрын ескі қаланың орны болған жер ма, бірақ қазіргі заманда онда не кесене тұр, немесе бір ғимарат тұр екен, бір шетін ғана көрсетті. Қазанның екі күнгі кешкі зікірден келген хабары жерлейміз. Ал біздерден бастайық. Маған мынандай көрініс көрінді. Үш тау көрінді. Сол үш таудың ортасындағы тау пирамидаға айланды. Содан кейін ол пирамида былай екі қолын жайып созып тұрған адамның бейнесіне айналды. Бірақ та ана адамның анандай жалаңаш бүкіл мына ішкі ағзалары барлығы көрініп тұр. Адамның мына жүрегі, бүйрегі түгел көрініп тұр. Содан ол бітіп шалқайып жаңағы жерге жатты ана адам. Сон жерге жатқан кезде ол мына жерге бітіп кіріп кеткен сияқты болды, бітіп сіңіп. Содан кейін соның орны, адамның орнында бір су пайда болды. Көгілдір су. Осындай көрініс көрінді. Содан кейін ана крест бар ғой, орыстардың крест. Сол көрінді, жалпақ екен. Түсі қара, қоңыр ма, сондай ағаштан істелген. Бір жағында доллардың суреті тұрды, екінші жағында жалпақ балға мен ана үлкен балға, одан кейін кіші балғаның суреті тұрды. Осындай көрініс болды. Жақсы. Ә,
Kur'an'ın ışın görsetti, ılgı jiyilgan, kıstık balga jiyilgan jem jöp eken. So jemder ortasından tesilip, jerdin ana ortasına tüsüp jatır eken. Sonday bir görüns boldu. Sosun alıstan köptegen jıldızlar göründi, öte alıstan sosun anday krest belgiler jerge bulay, kökten jerge tüsüp jattı. Birinen soñ biri. Sosun кеңістікте бір әдемі аппақ ақтық жайылып, патша тағы көрінді, бірақ та орындықта патша жоқ. Сосын әдемі жаңа төсек, жап-жаңа көрпе жастықтар көрінді. Жақсы, енді тақ бос айтып деген хабар болды. Енді бір белгісі сұрады. Маған бөтеке емдеп түсті. Бөтекенің ішінде бір сол қабықшасы болады ғой. Соны кептіріп, ұнтақтап, суға қосып, ішсе іш құрылысына дем түседі деп түсті. Сол 40 қабат шырыны қан тамыршаларына, тамыршаларын нәрлейді деп түсті. Сосын алдында ағашты көрдім. Ағаштың үстінде ай, ағаштың діңгегінде терезе сияқты. Бисмиллахиррахманиррахим. Мағам жүректің көздері ашылып атыр, тазаланып атыр деп жүректің қатты ниет белгісін берді. Сосын мына осындай нелер келді. Сауысқан. Сауысқанды ертеден орыстар ол ұрлықшы, ол не деп сөйтіп, ертегілерде сөйтіп жамандап неткен. Негізі сауысқан дейді, ертеде киелі не болған? Құс болған, иә. Соны сол көзінде дейді, сол сауысқан. Көзі оның өте өткір, екі көзін ол алтын нелерді жақсы табады екен, біледі екен. Алтын мынандай. Жердің астында алтынын сезіп иә, қайда екен біледі. Иә, сондай құс екен. Оны бәрі қуып, ұрлықшы деп сөйтіп әбден оны сөйтіп нетіп саған. Негізі ол ертеден сондай киелі құс болған. Әр жағын алмадым, сол сауысқан туралы шықты.